Міне, бүгін қызығы мен қиыншылығы мол, әр оқу жылы қайталанбас тарихқа толы мектептің мерекесі. Оқушылардың сыныптан сыныпқа көшіп, асыға күткен жазғы демалысқа шығарып салатын соңғы қоңырау салтанаты. Орта буын 8-9 сынып оқушылары оқу жылы көлемінде білім сапасын көрсетуде алған асулары аз емес. Мектепішілік, қалалық, республикалық қана емес, қашықтықтан түрлі халықаралық пән олимпиадаларының жүлдегерлері атанды. Бұған қоса, шағын зерттеу жұмыстарын жүргізіп, халықаралық деңгейдегі конференцияға қатысқан оқушылар да бар. Ізденістері тек білім алу аясымен шектелмей, оқушылар бейнелеу өнері, жобалар дизайны, спорт саласы, тоғызқұмалақ ойыны бойынша жетістіктер көрсетті. Мектеп тарихында анимациялық роликте бірінші авторлық құқық алған 9-шы сыныптар болса, 8-ші сынып оқушылары Қытай тілінен халықаралық олимпиададан бірнеше жүлделі орындарға ие болды. Оқу жылы көлемінде Назарбаев зияткерлік мектебі әр оқушының қабілеті мен дарынын ашатын түрлі жобалар жұмысын жүргізді. Таратуға тұрарлық идеялармен бөлісуге мүмкіндік ашқан TEDx жобасында белсенділік көрсеткен оқушылар мектеп көлеміндегі шағын мәселелерден бастап жаһандық проблемаларға дейін сөз қозғады. Жобаның әр шығарылымы оқушылардың ізденістеріне толы болып, көрермендерге ой салды. Жыл көлемінде осы жоба аясында аса белсенділік танытқандар да болды. Жергілікті жас ақындардың шығармашылығымен таныстырған замандастар жырлары жобасы ақын мен оқырман арасын жалғаған көпір іспеттес болды. Шығыс қазақстандық жас ақын Оразай Жеңісұлының өлеңдерін жатқа оқып, түрлі челленджтер өткізіп, оқушылар замандастарының шығармашылығын насихаттауда көп еңбек етті. Жандары поэзияға жақын көптеген оқушылар алға суырылып шығып, жоба үздіктері деп танылды. Ойды дәл жеткізетін қазақтың мақал мәтелдерін күнделікті өмірде өз орнымен пайдалана білетін оқушылар, менің өмірімде қолданылатын мақал мәтелдер жобасы аясында өздері білетін ерекше мақалдарымен көпшілікпен бөлісті. Саны қаншалықты көп болса, мағынасы да соншалықты сан түрлі ұмыт болып бара жатқан мақалдар ізденімпаз жастардың арқасында қайта жанданды. Қазақ классигі жас буын ерекше ұйып оқитын ақын Сәкен Сейфуллинді жетік танып білуге «Ұлы дала ақындары» жобасы зор мүмкіндік берді. Ақынның 125 жылы қарсаңында шығармалар негізінде эссе жазуда, суреттер салуда, өлеңдерін оқудан эстафета челленджге қатысуда белсенділік танытқан оқушылар аз болған жоқ. Бойына жеті өнерді жинаған оқушыларды «Шабыт алаңы» жобасы аша түсті. Жобаға қатысқан өнерпаздардың біреуі жезтаңдай әнші, енді біреуі музыкалық аспапта шебер ойнаушы ретінде танылып жатты. Білім алу мен жан-жақты дамуға бағытталған қарбалас өмірлерінде зияткер оқушылар қоғамдағы мұқтаж жандарға көңіл бөліп отыруды да ұмытқан жоқ. Қоғамға қызмет етемін жобасы аясында игі шаралар ұйымдастырып, серіктес мектептерге жиі барып тұрды. Жүректен шыққан мейірім жүректерді жылытып, шапағат нұрына айналды. Еріктілер арасында да ерек көрінген оқушылардың көптігі қуантады. Оқу жылын осындай жоғары жетістіктермен аяқтап отырған орта буын оқушылары келер жылы жоғары сыныптар атанып, осы райдан қайтпай мектеп мақтанышы болатынына сенімдіміз.